Биылғы жазда қайда барып демаласыз? Мен еш жаққа бару ойымда жоқ. Қайда барар едіңіз, мысалға, уақытыңыз бар болса, Қазақстанның қай өңіріне барып Менде демаласыз? түк, негізі уақытым жоқ шы. Еш балдарым айтады: «Апарайық», – дейді, «Дубайға барып демалыңыз», – дейді, «Курортқа барып демалыңыз», – дейді. Мен еш уақытым жоқ, балам, деймін. Сарыағашта неде, санаторийде болдыңыз ба? Еш болған емеспін. Көктеректе. Бізде жақын ғой, мына жерде ғой курорт. Соған барған жоқсыз ба? Барған емеспін. Ана не дейді, алдында жатқан аққан судың қадірі жоқ дейді ғой. Барған емеспін. Қайда барар едіңіз негізі? Негізі ма? Уақытыңыз бар болса. Уақытым бар болса, Алматыда баламенен барып демалып келер едім, уақытым болса. А, всё, хорошо. Немерелерімді көріп. Не знаю, Кольсай, может, поеду. Кольсай поедете? Да. А вы откуда сами? Я сама здешняя, но у меня Хорошо. Нағашыларым оттуда. А. Мама оттуда. Брат, саған сұрақ қойсам бола ма? Иә, біз Өзбекстандық қой біз. Иә. Иә, Өзбекстандық. Өзбекстанға кетеміз қой енді, алла қаласа. Өзбекстанға барып демаласыздар ма? Иә, Өзбекстан. Өзбекстанда қандай күшті демалатын жерлер бар? Бізде Ташкентте көп, Ташкентте. Ташкентте? Иә, Ташкентте көп қой. Самарқанд, Ташкент. Жақсы ғой ана тарап. Дедем жақсы ғой. Өзбекстан азаматысыз ба? Иә, Өзбекстан азаматы. А, Тон Өзбекстан ғой. Мен Астанаға баратын едім. Барасыз ба, баратын едіңіз ба? Баратын едім, қазір уақытым жоқ, ойда бар. Жазда ешқайда бармайсыз ба сонда демалуға? Жаздан, жаздан кейін да, сол түс қайта. Ой, неден, күзге қарай. Күзге қарай ма? Биылғы жазда базар істеп демаламын. Қай жаққа Жоқ, демаламын? Қазақстан бойынша ешқайда Қазақстан бармайсыз ба? жоқ, жағдай нету. Соңғы рет қайда, қайда бардыңыз? Осы Сарыағаштан Алматыға бардым. А, Еш жаққа шықпадым әлі. Неге, санаторийға барып демалдыңыз ба? Қай жақтан, жағдай жоқ қой оған, демалмадым. Осы Еш жерде жақ. тұрасыз, бірақ санаторийға барған жоқсыздар? Қай санаторияға? Кез келген енді, А, Көктеректегі. жоқ, ондайға бармадым. Бармадыңыз ба? Жағдай жоқ қазір. Биылғы жазда қайда барып демаласыз? Биылғы жазда ма? Ақтауға кетемін, 20 жыл, 85-тер. 85-те? 85-тер, 20 жылдық береміз ғой. А, Июньда. 85-тер. 25. Сол жақтысыз ба? Жоқ, осы жердікі негізі, класстастарым бәрі сол жерде. А, сол Соған жаққа теңізге демалуға барамыз ба деп жатырмыз. барасыз. Теңізге? Ой, тамаша екен. Ресторан. Қазақстанда қандай тамаша демалыс орындары білесіз, өңірлерде? Қайда барып едіңіз? Сарыағашта курорттар жақсы емес па негізі? Иә, басқа өңірлерде ше? Басқа өңірлерде ма? Басқа өңірлерде Алматыда жақсы шығар, Алматы. Баяғыда болғам енді, қазір. Бурабайды білесіз ба? Оралбай, ол не, курорт па? Бурабай жер деген білмейсіз ба? Жоқ. Көкшетау. Көкшетау ма? Ол да қыдыратын жер ма, жақсы жер ма? Барып көрмегенмін негізі. Да? Өзіңіз қай жерденсіз? Сол жақтан қазір көрсетемін. Обязательно түсіреміз. Сізге бір сұрақ. Биылғы жазда қайда барып демаласыз? Ойбай, демалуға уақыт жоқ қой қазір, бала шаға бағамыз ғой. Бұл Сарыағаштың халқы демалмайды негізі. О, шет жақтар демалуы мүмкін. Сарыағаштың халқы демалуға уақыт жоқ қой, бәрі жұмыс кезі қазір. Егер уақытыңыз бар болса, қайда барар едіңіз? Уақытымыз болса, ең болмағанда мына курортқа барсақ та шүкір дейміз. Осы жердегі Көктерек? Иә, жоқ, мына санаторийға. Көктеректегі ауылындағы ғой. Иә. Қазақстанда қай өңірде қандай сұлу табиғатты жерлерді білесіз? Талғарға бардық қой, Талғарда. Талғарға тауға шықтық. Бурабайды білесіз ба, Бурабай? Жоқ, бармағанбыз. Көкшетауды көрдіңіз ба, білесіз ба негізі? Телевизордан көрдік қой. Какой? А, где будете отдыхать в этом году? Куда планируете? Денег ще не накопили. А, биылғы жазда қайда барып демаласыз? Биылғы жазда осы жерде боламын мен. Осы жерде? Қолым тимейді еш жаққа демалуға. Қайда барар едіңіз, қолыңыз тисе? Қолым тисе, осы Қазақстан ішінде бір жерде демалатын едім ғой. А, Қазақстан ішіндегі қандай әдемі жерлерді білесіз, өңірлерді? Өзіміздің мына Бойкөлік жақ жақсы бізде, Боевое да жақсы, біраз жерлер бар ғой енді, жақсы жерлер не отырған. Өзіміз Ақсу, Жабағы жақ жақсы, әдемі.